Бәріне сәлем, достар! Бұл Абай KZ арнасы. Бұл мен сіздерге баг көрсететін боламын. Және, достар, осы багты үзбей қараңыздар, бұл пайдасы тиеді. Және осы арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Біз өзіміз багымызға кеттік. Және, достар, не біз ол баг на факторида орындалады. Не, қазір қарап отырыңыздар, қалай істеледі. Достар, сіздер оружие жинап алуларыңыз керек, себебі атысамыз. Қазір жерге түсіп аламыз. Бұл багты дұрыс орындаңыздар, достар, әйтпесе өздеріңізге қиын болады жасау. Так, крышаға не на кулак түсуге болады. Кеттік. Так, мына жерде оружие жинап аламыз, достар. Так, мынау мешать етіп болды. Кеттік, оружие жинаймыз, ақырындап жинаймыз. Мына жерде автоматтық жоқ, жүгіреміз. Так, бізде бар автомат. Кеттік, жүгіреміз, секіреміз, жүгіреміз. Бұл на рейтинг көтеріп алуға да болады, рейтинг көтеруге де болады осы немен, багпен. Бұл багты мен бір басқа ютуберлерден көрдім енді. Так, жүгіреміз. Автоматтың оқтарын аламыз. Ей, артқа не болып кетті? Патрон аламыз. Короче, екінің сумкасын. Жүгіреміз, жүгіреміз. Тағы да автомат алып алу керек, достар, бұл жетіспейді. Багпен түскен кезде де керек болар. Так, аптечка, автомат. О, кеттік. Автоматтың оғы. Ой, ой, мынау кім тағы? Мә, достар, көрдіңіздер ме, қандай хедшот? Бастан кетті, бастан. Ойла деймін. Жетон охотник бар, достар, менде. Басқа түк жоқ, кеттім. Кеттік, кеттік. Оқтап алайын, кет. Әне, достар, как раз не жүр, спорткар тұр. Достар, бұл багты орындау үшін сіздерге қара түсті спорткар, да, Ламборджини емес, ол Ламборгини, Феррари или солар. Короче, бір қара түсті осы гонка и потом пикап керек. Көк түсті бар ғой. Кеттік. Және, достар, осы багпен не көтеріп алуға болады? Рейтинг. Рейтинг. Бұрыламыз. Осы жерге дейін, достар, жүреміз. Осы жерге дейін жүреміз. Бұрыламыз. Енді, достар, қараңыздар, қалай не істейтінімізді. Капотына былай отырып аламыз. Қараңыз, дәл осы отырып аламыз. Не. Так, енді водить басасыз, водить. Водить. Соны басамыз да жүреміз. Достар, минимальный скорость 130, 120, 130 болу керек бар ғой. Енді тура жүре береміз. Былайынан жүреміз. Мынаған кіреміз, не, факторида. Дәл соған соғылған кезде, не, қараңыз. Секіруді басамыз. Вот, достар, қараңыздар, қандай баг. Көрдіңіздер ме? Сіздер қайталауға болады. Мында егер үстінде адамдар жүрсе, автоматпен атып тастауларыңызға болады. Бірақ қазір мында ешкім жоқ. Достар, міне, осындай баг. Және, достар, осы видеоға лайк басып, қолдап кетіңіздер. Осы арнаға тіркеліңіздер. Және осында не авиапосылка болса, күтуге болады. Достар, сау болыңыздар. Сіздермен бүгінгі болған мен, Абай KZ. Және басқа да багтар көрсететін боламын. Сау болыңдар.